есептеу құралдарынан туындаған мәселе. Қарағандыда жалпы үйге тиесілі жылуды есептегіш құрылғының ақаулануы салдарынан ондаған үй жылуға қол жеткізе алмай отыр. Неліктен мәселені шешуге арналған өтінімдер орындалмайды? Жұрт жылуға қашан толық қол жеткізеді? Толық берілмеген жылу үшін толық өтем жасау қажет пе? Жұртты мазалаған көп сауалдың жауабы жайында. Біз 30 числа краны закрыты, пытались включить отопление. Отопление запускается, так как бежит счетчик. Қалада биыл жалпы үйлік жылу есептегіштерімен орын алған оқиғалар жиі кездесуде. Адамдардың көпшілігі жылыту маусымы басталғаннан бері есептегіш құрылғылардан тоқтаусыз су кетіп жатқанын айтып шағымданады. Болған келеңсіздікке байланысты осы бір үйлерге жылу тарату мүмкін болмай отыр. Нәтижесінде жаураған адамдар тоқпеш қосып амалдауға мәжбүр. Осы үйде 1999 жылдан бері тұрам, 20 жыл бойы. Мен осындай жағдай бір рет болып отыр. Енді 30 сентябрьден бастап отопление берді жаңа жылу барлық қалаға. Енді бізде қосайық десек, мына жәшіктен, мына счетчиктен су ағып, содан біз есіміз шығып отыр қазір, тоңып отырмыз. Жан жаққа звондаймыз, жылу ызбытқа звондаймыз, олар аварияға звондағандар айтады. Сонымен білмейміз кімге айтатынымызды, сөзімізді жеткізетінімізді. Аталған жағдай Затаевич көшесіндегі бірнеше үйде орын алған. Салдарынан тұрғындар бірнеше күн бойы жылудан қағылған. Осыған байланысты айналымның болмауынан батареяларында тиісті жылу жоқ, көрші үйлерде зардап шегіп отыр. Мәселені шешу оңайға соқпауда. Теплотранзит компаниясы жөндеу компаниясына бағыттайды. Олармен байланысқа шығу да айтарлық мәселе. Көмектесуге уәде берілгенімен нақты мерзімдер аталмайды. Адамдар жылуға қатысты төлемде осы мәселені ескерсе дейді. Да, действительно, в начале отопительного... Жылыту маусымының басында жылу энергиясын есептеу құралдарының бір бөлігі істен шықты. Бұл сыртқы температураның күрт төмендеуіне байланысты олардың зақымдалуына әкелді. Бүгінгі таңда мұндай құрылғылардың 38 данасы анықталды. Бұл қарапайым есептеулер бойынша алынған ақпарат. Мәселені шешу үшін тек арнайы мамандар есептеу құралын алып тастап, құбырдың тікелей тасымалдау учаскесін уақытша жалғау керек. Аталған мәселе туындаған жағдайда тұтынушылар біздің диспетчерлік кеңсеге немесе жылу энергиясымен айналысатын бөлімге жүгіну қажет. Осыдан кейін өтінім қабылданып, мамандар сол жерге шығады. Өтінімдердің көп болуына байланысты қысқа мерзімде орындауға мүмкін болмай отыр. Жақын арада мәселе шешілетін болады. Қызмет көрсетуші жылу ақысын есептеу үйлерге жылу берілген күннен бастап қана болады деп уәде береді. Теплотранзит теңгеріміндегі құрылғылар тегін жөнделетін болады. Арман Қызбекұлы, Аксинамитюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна.